Қайырлы кеш қымбатты көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Ернұр Медет, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі топтамадан көретіндеріңіз. Құтқарушылар күні батырлар мерекесі. Алматы облысында сала қызметкерлеріне кәсіби мерекеде құрмет көрсетілді. Қорғаныс министрлігі журналистерге әскери дискурс ұйымдастырды. Қауіпті аймақта жүргенде бақ өкілдері қандай ережелерді сақтауы тиіс, басты назарды неге аударуы қажет? Тұтқиылдан жасалған шабуылға журналистер дайын болды ма? Кеген ауданында жаңа демалыс аймағы салынады, Қарашатқалда қандай туристік нысандар бой көтермек? Кірістерді жымқыру және терроризмді қаржыландыру мәселесі қаралды. Сенаторлар мен қаржылық мониторинг агенттігі осыған қатысты заңнаманы одан әрі күшейтпек, парламенттің жоғарғы палатасының қаржы және бюджет комитеті мүшелері кірістерді жымқыру мен терроризмді қаржыландыру саласындағы заңнаманың халықаралық стандарттарға сәйкестігін қарады. Сонымен қатар агенттік ұлттық заңнамаға енгізілетін түзетулер жиынтығын таныстырды. Ол елді бағалау барысында анықталған ескертулер мен ұсыныстар негізінде әзірленген. Оның негізгі мақсаты ұлттық заңнама базасын халықаралық ұйымның талаптарына сәйкестендіру. Жалпы қос тарап бұл өзгерістердің маңыздылығы мен оң тұстарын атап өтті. Айта кетейік, жиын соңында агенттік өкілдері депутаттарға фронт-офис жобасын таныстырды. Ол қылмыстық жолмен алынған кірістерді заңдастыруға қарсы жүйелерді қамтиды. Ең күрделі мәселе заңсыз жолмен жаңа табыстарды шектеу жұмыстарын жол қою мәселесі, оның жаңа алаяқтық мәселесі, заңсыз жолға шығып отқан мәселесі, шетелге кетіп қалған қаржылардың және өзіміздің жаңа айтып отқандай қаржылық халықаралық деңгейде институттың ұсыныстары бойынша кездесу өткізді. Сол кестені талқылау мәселесінде оның ішінде қарастырылған біраз заңдарға үш заңның ішінде өзгеріс енгізу. Екінші мәселе оның мақсаты талдау жұмыстары бір. Екінші мәселе заң жолмен өзгерістер енгізу. Үшінші мәселе әрине осы қаржы мониторинг агенттігін жұмысын тиімділігін жағынан бағалау жұмыстарын қолға алу мәселесі. Бұл жұмыстар дайырлау сатысында. Құтқарушылар күні батырлар мерекесі. 1995 жылдан бері елімізде 19 қазан құтқарушылар күні болып бекітілді. Бұл күні өз басын қатерге тігіп, өзгенің өмірін аман алып қалуда аянбай еңбек ететін азаматтарға құрмет көрсетіледі. Айтулы дата қора еліміздің барлық аймағында түрлі шаралар өтті. Алматы облысы да кәсіби мерекені сән салтанатымен қарсы алды. Салада міндетін мінсіз атқарып жүрген 30 қызметкерге арнайы марапат табыс етілді. Биыл азаматтық қорғау органдарына 29 жыл толды. Мерекені Алматы облысында да кең көлемде атап өтті. Алдымен орталық алаңда жеке құрам сапқа тұрып, салтанатты түрде жиынды ашты. Мұнан соң келушілердің назарына өрт сөндіру техникасы мен арнайы құралдардың көрмесі ұсынылды. Артынша кәсіби сала мамандарын облыс әкімінің орынбасары арнайы құттықтады. Бүгінде департамент трансформация шеңберінде жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, материалдық техникалық жарақтандыруды нығайту, құтқару бөлімшелерін цифрландыру және кадрлық әлеуетті арттыру бағытында белсенді жұмыстар атқаруда. Қазіргі уақытта әлемдегі оқушылар өрт сөндіруші және құтқарушы мамандығының қаншалықты сұранысқа ие, құрметті әрі маңызды екенін көрсетіп отыр. Мерекелік кеште бір топ азамат сахна төріне шығарылды. Міндетін мінсіз атқарып жүрген мамандарға облыс әкімінің құрмет грамотасы мен алғыс хаты табысталды. Марапат алып мерейі тасығанның бірі Бекзат Дүйсебеков, аптал азамат, облыстық төтенше жағдайлар департаменті кинологиялық қызмет орталығының басшысы қызметінде. Кинологияда 2 жыл болды. Алматы облысы бөлінгеннен кейін Қапшағайда Қонаевта қазіргі дамымен. Қонаевта кинология бөлім болмаған 2 жыл болды мұны ашылғанына. Итімнің аты Беркут, бір жас Алтай. Қалай кинология ашылды, біз күшік алып, соны дайындап, міне бір жыл Алтай. Осы кеше ғана келдік Қызылорда облысынан. Неден? Аттестациядан. Кинологический службаның аттестациясы болды, содан Аллаға шүкір өттіп, енді қазір служебный таза ит болды ғой. Құтқарушы болды ғой. Салтанатты жиын Дінмұхамед Қонаевтың ескерткішіне құрмет көрсетумен жалғасты. Облыс әкімдігінің өкілдері, төтеншеліктер мен бір топ ардагер ескерткіш алдына гүл шоқтарын қойды. Ал қалалық мәдениет үйінде қызметтік борышын орындау кезінде қаза тапқан жауынгерлерді еске алу үшін 1 минут үнсіздік жарияланды. Мұнан соң қызметте көзге түскен құтқарушыларға Қазақстан Республикасы Төтенше жағдайлар министрлігінің арнайы төсбелгісі табысталды. Thank you.
Bugün Kazakistan Respublikası'nın kutkarışılar günü. Birinciden özümünün әріптестерімді осы құтқарушылар күнімен құттықтап кеткім келеді. Отбасыларына амандық, дендеріне саулық, жұмыстарына табыс тілейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мен осы қызметке 2007 жылдан бері қарай келіп жатырмын деп айтып өттім. Өз осы құтқару авариялық құтқару жұмыстары қызметіне жұмыс істегеніме ризамын. И жастарға айтатыным, осы салаға жұмысқа келіңіздер. Бүгінде төтенше жағдайлар қызметі жан-жақты дамуда. Сәйкесінше, Шалғай елді мекендерде өрт сөндірушілердің арнайы бөлімдері ашылып жұмысын бастаған. Биыл Райымбек ауданына қарасты Нарынқол ауылында да арнайы мекеме бой көтерді. Сондай-ақ Қайрат стансасының 3 өрт сөндіру бөлімінің және Шамалған бекетінің Нұра ауылында да арнайы нысанның құрылысы жүруде. На следующий год у нас бюджет запланирован, который мы заявляемся, более 8 миллиардов. Қазіргі таңда біз жоспарлаған бюджет 8 миллиард теңге. Аясында заманауи техника алынады. Өрт сөндіру нысандарының құрылысы да осы қаржыға енеді. Қазір орналасатын орны бойынша да жергілікті әкімдіктермен жұмыс жасалып жатыр. Алдағы уақытта жаңа нысандар бой көтеретін болады. Төтенше жағдайлар қызметі үлкен жауапкершілікті талап етеді. Қауіпті салада жүрген кез келген тосын жағдайдың алдын алып, зардабын жоюға үлкен күш жұмсайды. Олардың басты мақсаты елдің тыныштығы мен қауіпсіздігі. Сондықтан батырлардың ерлігі әрқашан ұмытылмайды, халық ұлықтайды. Айта кетейік, Алматы облысында 700-ге жуық жеке құрам және 120 арнайы техника бар. Камила Тынштай, Айсұлу Жантосова, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телерадио компаниясы, Қонаев. Кеген ауданында жаңа демалыс аймағы салынады. Қарашатқал маңындағы 5,5 гектар жерде 3 мейрамхана нысаны бой көтереді. Дүкендер салынып, киіз үйлер тігіледі және атпен серуендеуге жағдай жасалмақ. Оған қоса су жағасындағы 3 гектар жерде балық аулауға арналған туристік аймақ құрылады. Ауқымды жоба кәсіпкерлер қаражат есебінен жүзеге аспақ, келесі жылдың соңына дейін бұл жоспар 60%-ға орындалады деп күтілуде. Жобаны енді бастап жатырмыз. Осы жақында рұқсат қағаздарымызды бәрін алдық. Қазір генплан істеліп жатыр, эскизный проект, АПЗ-ны алдық. Сондықтан ақырындап құрылысты бастап жатырмыз. 30 үй түсетін жерге адам демалатын, қазіргі заманға сай қазақ үйлер тігіледі. Қазір ойвитон деп айтады ғой, сип панельден салынады. Одан кейін қосымша қазір енді экотуризм қатты дамып келіп жатыр. Сондықтан палаточный городок болады. Мұнан бөлек мұнда аспалы көпір салу көзделіп отыр. Бұл жоба 50 тұрғынды жұмыспен қамтиды. Айта кету керек, қазір ауданда жалпы құны 46 миллиард теңге болатын 12 инвестициялық жоба жүзеге асып жатыр. Мұна Қара каньонға тағы да Сырым Мырзадан бөлек АСК Капитал деген инвестициялық жоба келіп жатыр. Ол 1,5 миллиард теңге құрайды жобалық құны. Осы Қара каньоннан аспалы көпір салмақшы. Ол жерде жылына 65 мың адам, күніне 2,5 мың адам келіп тамашалайтын болады. Әкімшілік тарапынан Алматы облысының өңірлік үйлестіру кеңесінен оң қорытындысын алып, жерлері берілді. Қорғаныс министрлігі Қонаевта журналистерге әскери дискурс ұйымдастырды. Тілшілік тіршілікте көрерменге ақпарат жеткізу басты міндет. Бақ өкілдері басын қатерге тігіп, шар тарапты шарлап кететін сәттерде болады. Қауіпті аймақта қызметте жүргенде журналистер қандай ережелерді сақтауы тиіс, басты назарды неге аударуы қажет? Әскери дискурс барысында қорғаныс министрлігінің өкілдері осыны түсіндіруге тырысты. Әскери дискурс әуелі дәрістен басталды, қауіпсіздікті ойлау маңызды екенін ескертті. Нұсқаушылар қарулы қақтығыста төтенше жағдайда журналист ұтымды репортажды емес, бас амандығын ойлау қажет дегенді түйсіндіруге тырысты. Сонымен қоса кез келген адам өзіне және өзгеге алғашқы медициналық көмек көрсетуді білуі тиіс. Юлия Березовская қан тоқтату, тамыр мен жүрек соғысын тексеру жолдарын үйретті. Сынған сүйек торау, жараны таңу жолдарын көрсетті. Қатысушылар іс жүзінде де орындап көрді. Собственная безопасность должна быть на первом месте. Жеке бас қауіпсіздігі бірінші орында болуы тиіс. Сонымен бірге медициналық көмек көрсетуді білуі шарт. Кез келгеніміз түрлі жағдайларға тап болуымыз мүмкін. Ал әскери журналист әлемнің қауіпті аймақтарына іссапарға жіберіледі. Сондықтан бұл тәсілдерді олар жаттап алуы керек. Кез келген зат құрылғы тұзақ болуы мүмкін, сондықтан әр қимылға сақ болып, кезіккен жағдайдың бәрін бақылауда ұстауға жет. Мина қопару сабағында сақтық шаралары түсіндірілді. Қолдан жасалған жарылғыш заттар және олар мен оларды қалай анықтауға болады,
Олар қандай адамға зиян, зақым келдіред, сол туралы сабақ өткіздік. Қазіргі заманауи қақтығыстарда, нелерде осында қолдан жасалған жарылғыш заттарға өте қатты көңіл бөледі. И оларды неше түрлі заттардан жасай береді. Кез келген қолда бар. Компасты қолдану адым мен қашықтықты есептеу жолы да назардан тыс қалмады. Байланыссыз қалған сәтте жол табу тәсілдері көрсетілді. Целью нашего дискурса мы всегда преследуем не обучение журналистике как таковой. Дискурста біз үнемі журналистерді оқыту барысында қауіпсіздікті алдыңға орынға қоямыз. Экстремалды журналистикада қажет болатын ережелермен қатар күнделікті өмірде кездесетін жағдайларға да даярлаймыз. Іссапар барысында қол жүгін жинаудан бастап жолға шығатын аймағы бойынша да дерек жинауды үйретеміз. Жалпы мұндай дискурстар арқылы журналистердің оқыс оқиғада әрекет ету дағдылары қалыптасады. Әскери журналистика жанкештілікті талап ете, талайда әр журналист репортаждан адам өмірі маңызды екенін естен шығармауы тиіс. Бұл әскерилердің дискурста журналистерге айтқан басты кеңесі. Меруерт Қыдырбайқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Дискурстың соңғы күні журналистер әскери сынақтан өтті. Түрлі тосын тапсырма мен шабуылдарға олар қаншалықты дайын болды. Экстремалды журналистика бойынша өткен теориялық сабақтағы кеңестерді сәтті пайдалана алды ма? Меруерт Қыдырбайқызының сюжетінде. Екі күнгі теориялық дәрістен соң әскери қызметкерлер журналистер үшін арнайы тапсырма даярлапты. Таңертеңгісін Қонаев қаласынан 30-40 шақырым қашықтықта орналасқан белгісіз аймаққа жолға шықтық. Межелі орынға жетіп көліктен түскенде сынақ басталып кетті. Әскери дискурста бірнеше күн бойы теориялық кеңестер, дәрістер берілді. Дәл қазіргі сәтте медициналық көмек көрсету бойынша алғашқы тапсырма берілді. Журналистер қауымы жаңа операторлар сол істі іске асыруға кірісті. Нога у него. Врач есть, кто вчера проходил? Жаралы әскери алғашқы көмек көрсетуіміз қажет деп едік, алайда бұл тұзақ болды. Алғашқы тапсырмада сүріндік. Қандай қателік жібергенімізді нұсқаушы түсіндірді. Осының астында жатты тұзақ ретінде. Сіздер соған өздеріңіз келіп түсіп қалдыңыздар. Біз кеше айтқандай сіздерге немесе білетін адамды жіберу керек, немесе шақыру керек. Или ондай болмаса айналып өту керек, немесе артқа қайту керек. Или жіппен тартып, аударып, содан кейін барып жақындауға болатын еді. Келесіде әскерилер асауқаттарыңды өздерің табыңдар деп пәрмен берді. Өзеннен бір шақырымнан аса қашықтықта өсіп тұрған жалғыз ағашты тауып, жасырын тұрған асты табуымыз керек болды. Қиындықсыз таптық, дегенмен алдыңғыдағыдай тұзаққа түсеміз ба деген күдік басым болды. Міне өзен жағасындағы талды таптық, одан 100 метрдей жерде өзіміздің түскі асымызды тауып, міне әріптестерімізбен бірге бөлісіп алып жатырмыз. Кейін тағы 2-3 шақырым жол жүрдік, тұтқиылдан шабуылдың боларын болжадық, дегенмен қай сәтте екенін ешбіріміз бағамдай алмадық. Тосыннан террористердің торына тап болып, ланкестердің шабуылына ұшырадық. Алғашқы минуттарда бәріміз тегіс абдырап қалдық. Жағадан алған жау журналистерді жерге жығып, қап кегізіп, оқты қарша боратты. Кейін жүк көлігімен өздері орналасқан құпия орынға апарды. Тілшілерді тергеуге алды, мақсаттарын сұрады. Дегенмен террорлардың тергеуі ұзаққа созылмады. Журналистерді арнайы күштік құрылым құтқарды. Қазақстан ұлттық арнасының телеоператоры тергеуде біраз қиналғанның бірі, тіпті бірге келген әріптесінің тегін ұмытып қалыпты. Осыдан ақ қорғаныс министрлігі қақтығысты құдды шынайы болғанда ұйымдастырғанын аңғаруға болады. Я күшті болды, особенно аяқ пен шомпылмен ұрған кезде. Журналистің фамилиясын білмей қалдым мен. Сол үшін ұзақ ұрды мен аяғымнан шомпылмен. Өте күшті болды. Бұл кісілер ең бірінші нападение жасап жатқан кезде кадр алдым мен жатып. Бірақ камерам тартып алды. Қайтан алдық камераны. Өте күшті болды, әсерлі. Особенно біраз жүргізді бізді жаяу. Сүнген здания кіргізді. Келесі дайындалып іштей. Қас шығады, шығады, шығады күтіп келдім. И аяғы шыққан кезде страх болды бір 5 минут. 5 минут страх болды кішігірім. Енді квест қой, енді кішкене қорқыныш болды. Сосын күле бастадым ішімнен. Күлем кеп ұрат мені, күлме деген сияқты.
Дәстүрлі дискурсқа бұл жолы елдің түкпір-түкпірінен келген 20-дан аса бағы өкілі қатысты. Бірі Әлшер Әли, 24 кезет телеарнасының тілшісі. Түйгенім, журналистердің қаруы қолындағы құралы. Сондықтан өзге қаруды ұстамауы тиіс дейді. Я қазір жауынгерлер шығып дайын жүрейік, бірақ та қас қағым сәтте дайын болмай шықтық. Террористер алып кетті, басымызға мүше кигізіп, көріп тұрсыздар, киімнің бәрі, аяқ киімнің бәрі жарамай қалды. Жалпы енді өте қызықты дискурс болды. Біз 3 күн берілді, 3 күн бізге аздық етеді. Негізі болашақта 1 апталық осындай дискурстар керек деп ойлаймын. Жалпы енді менің ұғынғаным, бұдан түйгенім, жалпы әскери журналистке салқынғандық керек екен. Әскери дискурс журналистерді сынау үшін емес, олардың кез келген оқыс оқиғада ширақ әрі кәсіби әрекет ету үшін ұйымдастырылады. 2015 жылдан бері өтіп келе жатқан шарада талай бақ өкілі біліктілігін арттырған анық. Әскери емес адамдарға бұндай жағдайда өте қиын. Біздің мақсатымыз қойған алдымызға бастарлы дискурстың алдында сіздерге осындай жағдайды көрсету. Және сіздер өз-өзіңізді кейін өздеріңізге баға беріп, қандай бағытта өздеріңізді арғырай дамыту. Психологиялық тұрғыда, физикалық тұрғыда, мысалға алғанда камераны алып, мынандай таулы тасты жерлермен жүру оңай емес физикалық тұрғыда. Әскери журналистикада білгенімізден білмейтініміз көп екенін түсіндік. Түрлі сынақ болды, тұтқиылдан шабуыл жасалды. Дегенмен теориялық дәрісте айтылған барлық кеңесті пайдалануға тырыстық. Жалпы Қорғаныс министрлігі жыл сайын ұйымдастырып жүрген бұл шараның журналистерге өте қажет екенін түсіндік. Биыл 9-шы жыл қатарынан өтуде осы уақытқа дейін 200-ден аса бақ өкілі осы әскери дискурсқа қатысып тәжірибе жинады. Меруерт Қыдырбайқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Боливияда орман өртінің түтіні мен аптап ыстық салдарынан құстар қырылып жатыр. Ал Шығыс Африканың Судан қаласында тырысқақ індеті өршіп тұр. 3 миллион тұрғынға жұқтыру қаупі бар. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Боливияда орман өртінің түтіні мен аптап ыстықтан құстар қырылып жатыр. Мұны Санта Крус аймағының фермерлер қауымдастығы хабарлады. Өлген тауықтар саны 5%-ға артып, құс етінің бағасы 1.5 долларға қымбаттаған. Айта кетсек, биылғы өрт маусымында Боливияда 10 миллион гектар орман алқабы жанып кетті. Бұл Исландияның немесе Кубаның көлеміндей аумақ. Лапылдаған жалын негізінен елдің Бразилиямен шекаралас күлденген ауыл шаруашылығы аймағын шарпып жатыр. АҚШ президенттігіне үміткерлер Дональд Трамп пен Камала Харрис бір-бірін АҚШ президенті болуға лайықты емес деп мәлімдеді. Қос кандидат өз қарсыласының ел басқару қабілетін осылайша өткір сынға алды. Демократ Камала Харрис оппоненті Трампты пікірсайыстардан қашып, сұхбаттардан бас тартқан үшін мазақ еткен. Ал сол арада республикалық кандидат Детройт әуежайындағы сөзінде Харристі ақылды емес, ол елді басқаруға жарамсыз деп мәлімдеді. Түркия Ливаннан келген босқындарды қабылдауға әзір. Әлемдегі ең көп босқын қабылдаған елдердің бірі ретінде халықаралық қауымдастықпен ынтымақтасып, мәселені шешуде белсенді атсалысып келеді. Режеп Тайып Ердоған Ыстамбұлда Германия канцлері Олаф Шальцпен келіссөзден кейін осылай деп мәлімдеді. Сөйтіп Түркия президенті босқын жұртты қанатын астына алмақ. Ердоған Анадолы жері соғыстан жапа шеккен халықтарға 13 жылдан астам уақыттан бері пана болып келеді дейді. Газзеи яқып бекен Исраилін. Сириядан бірінші бізге шамамен 4 миллионға жуық босқын келді. Қазіргі уақытта елде 3,5 миллионға жуық сириялық босқын өмір сүреді. Олар үшін есігіміз әрқашан ашық және ашық болып қала береді. Ливаннан босқындар келсе, біз олар үшін де есігімізді ашық ұстаймыз. Ливанда түркмен бауырларымыз да тұрады. Оларға да есігіміз ашық. Суданның 3 миллион тұрғынына тырысқақ жұқтыру қаупі төніп тұр. ЮНИСЕФ өкілдері осылай деп дабыл қақты. Қазірдің өзіне 26 мыңдай адам ауру жұқтырған, солардың 722-сі аурудан қайтыс болды. Мамандар бұған былтырдан бері жалғасып келе жатқан қарулы қақтығыс себеп дейді. Себебі сумен жабдықтау жүйелері бүлінген. Тұрғындар таза судан тарығып отыр. Ол аздай атыс шабыстан ауруханалардың 70% жұмыс істемейді. Науқастар дер кезінде ем қабылдай алмайды. Ашық тұрған емханалардың өзінде дәрі мек тапшы. Қазір Шығыс Африкадағы бұл елде тырысқаққа қарсы вакцинациялау науқаны басталып кетті. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор желісімен дайындаған Нұрфилина Құттыбек, Жетісу телеарнасы.
Алматы облысында 25 қазанға дейін 500-ге жуық мемлекеттік ту балкондар мен қоғамдық орындарға ілінеді. Бүгінде өңірде 100-ге жуық көк байрақ үйлер мен мекемелерге орнатылып үлгерген. Бұл шара республика күні қарсаңында менің елім, менің туым акциясы аясында ұйымдастырылып жатыр. Бастамаға Аманат партиясы Алматы облыстық филиалы жанындағы жастар рухы жастар қанаты ұйытқы. Мұндағы мақсат мемлекеттік рәміздерге деген құрметті күшейтіп, тұрғындардың патриоттық рухын көтеру. Айта кетейік, рухани акцияға аймақтың кез келген азаматы қатыса алады. Республика күні қарсаңында менің елім, менің туым атты акциясы бастау алды. Жоспар бойынша облыс деңгейінде 500-ге жуық туды ілуді мақсат көріп отырмыз. Қазіргі таңда Қонаев қаласында 30-ға жуық ту ілінген болатын. Оның өзі балкондарға, қоғамдық орындарға ілінген. Соның арқасында біз Қонаев қаласының тұрғындары тарапынан өте үлкен қолдауға ие болдық. Азаматтарды осы акцияны қолдауға шақырамын. Әзірге айтарымыз осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше.